Сәлем, достар, сіздермен Айгерім. Бүгін мандарин салатын жасайтын боламыз. Жаңа жылға жасап көруге кеңес беремін. Бізге осындай піскен ет қажет болады. Осы етімізді жұқалап, майда етіп, көбейтіп, турап шығатын боламыз. Қазір қалған бөліктерін көрсететін боламыз. Тура видеоның соңына дейін қарай беріңіздер. Етімізді бәрін турап алдық. Енді қалған заттың бәрін теркадан өткізіп қойдым, дайындап. Салып жатқанымыз картошка, сырымызды саламыз, сосын барып жұмыртқамызды саламыз да, майонезімізді құйып, араластырып дайындап алатын боламыз. Сәбізді салмаймыз қазір біз, оны сыртына украшение жасайтын боламыз. Міне барлығын араластырып алдық, енді осындай пакеттің көмегімен немесе пищевой клеенкеге жайсаңыздар да болады. Сәбізімізді осылай жайып-жайып алып, салатымызды осылай орап шығатын боламыз. Тура мандарин қалыпқа домалақ етіп, ішінде келтіретін боламыз. Домалақ күйге келтіріп алдық, енді басшағын кішкене тура мандарин етіп шығатын боламыз. Басып, тағы біреу бөлігін көрсетіп жіберейін. Міне салаттарымыз жасап алдық, енді мандариннің жапырақтарымен сәндеп шығатын боламыз. Міне дайын, столдың сәнде ашады, сіздер де жасап көріңіздер. Егер видео ұнаған болса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айгерім.